Өңірде мемлекеттік органдар сонымен қатар азаматтық сектор балалардың өмірін қамтамасыз ету және жан-жақты дамыту мәселелерін шешуде. Бүгінгі таңда облыста 600-ге жуық мектепке дейінгі білім беру ұйымы бар. Оларда 37 мыңнан астам бала тәрбие алады. 270-ге жуық балабақша мен 300-ден астам мектепке дейінгі шағын орталықтар бар. Жыл басынан бері облыста 16 мектепке дейінгі білім беру мекемесі ашылды. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында облыста 18 білім беру мекемесінің құрылысы жоспарланып отыр. Тағы бір маңызды бағыттардың бірі балалардың шығармашылық қабілетін дамыту. Осы мақсатта музыкалық және балалар жасөспірімдер спорт мектептері, балалар шығармашылығы орталықтары өз жұмыстарын жүргізуде. Бүгінгі таңда 95 мың бала әртүрлі үйірмелерге белсене қатысып жатыр. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында ауылдық жерлерде заманауи мектептер ашылатынын атап өткім келеді. 18 жайлы мектептің 12-сі ауылдық жерде ашылады. Әр сыныпта интерактивті тақта орнатылады. Олардың функционалдығы мектеп оқушыларының ойлауын белсенді дамытуға ықпал етеді. Келер жылы облыстағы ауыл мектептерінде балаларға арналған мәдениет үйлері ашылады. Бұл ауыл балаларына қосымша білім беруді кеңінен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Биыл 2000-нан асам отбасыға әлеуметтік көмек көрсетілді. 400-ге жуық ерекше балаға үйде білім алуына өтемақы берілді. Көп балалы аналар мен балаларды жеңілдікпен жол жүруіне облыстық бюджеттен 41 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Қалалық, аудандық, жергілікті өкілетті органдарының шешімімен адамның иммун тапшылығы вирусын жұқтырған 15 балаға ай сайын 102496 теңгеден берілді. Бүгінгі күні қарастырылған 15 миллионның 13 миллион теңгесі игерілді. Биыл пилоттық режимде психикалық ауытқуы бар балалар санаторлық-курорттық емделуге жіберіледі. Ерекше қажеттілігі бар балалар санаторлық курорттық емдеумен қамтылған. Баланың қамқоршысы әлеуметтік қызметтер порталы арқылы оңаға мекемені таңдай алады. Өңірдегі басым бағыттың тағы бірі балалардың құқығын қорғау. Біз ата-аналарды жақсы ата-ана болуды үйретуге шақырамыз. Біз барлық маман психологтармен және психиатрлармен жұмыс жасадық. Сонымен қатар, балаларға әлеуметтік, психологиялық және құқықтық көмек көрсетіледі. Лаура Дәулетбек, Вероника Цветкова, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.